Бүлдіршіндер басқан киес, фетр мен саздан жасалған қолынер туындылары. Қиялынан шыққан таңға жайып сурет пен ермек саздан жасалған құстар. Бұл арнайы білім беруді қажет ететін балалардың ұшқыр қиялы мен шығармашылық мүмкіндіктерін қолданып жасаған жұмыстары. Ұлттық музейде өткен инклюзивті фестивальде ерекше жандар үшін гүлдер әлемі, сиқырлы оюлар, арт стиліндегі петроглиф, шебер қолдар бағыты бойынша арнайы шеберлік сабақтар өтті. Мейірім жобасы аясында бұл бізде 6-шы рет өткізіліп отыр. Негізгі мақсатымыз инклюзивті қоғамда, яғни инклюзивті ортадағы балалардың шығармашылық қабілетін дамыту, өзінің әлеуетін таныту, жеке тұлға ретінде жан-жақты дамуына, жан-жақты жағдай жасау. Фестивальге әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарынан, қоғамдық бірлестіктер мен қайырымдылық қорларынан 80-ге жуық бала қатысты. Олар әр тапсырманы ынта ықыласымен, қызығушылықпен жасап отыр. Біріншіден осы клетканы аламыз, сіңген суаймыз, сіңген сабындаймыз. Салып жатырмын сөрет. Басқа не істегенді жақсы көресіз? Теннис, сөрет салу, шахмат. Мен қағазды өте жақсы көрем, сол үшін мен қағаздан әр түрлі нәрсені істегенді ұнатам. Баласының көзіндегі қуаныш пен жұмысқа деген құлшынысын байқаған ата-аналар да осындай мақсаттағы жобалар көп болса дейді. Ол қуанады балалар, әрине олар түсінеді қазіргі. Осындай жағдайлар қандай іс-шаралар болатқанына әрқашан қуанышпен қарсы алады олар. Ермек саздан қос жасап жатырмыз, өте қызықты болып жатыр. Өйткені бұл жаңағы қол ұсақ моторикасына өте жақсы, и шығармашылыққа балаларды бейімдейді. Балаларымды еш уақытта бұндай нәрседен қалдырмаймын, өйткені мен кәдімгі ерекше бала болғаннан кейін кәдімгі қалыпты балдарға айналуына үлес қосқым келеді. Мұндай шаралар арқылы балғындар шығармашылық қабілетін шыңдайды, ал жас кезінде қалыптасқан бұл дағдылар келешекте олардың инклюзивті қоғамда тәуелсіз өмір сүруіне мүмкіндік береді.